көкшедегі көш ақмола облысында елі отбасы тозығы жеткен баспанасын жаңа пәтерге айырбастап үлгерді тұрғын үйлерді қайта жаңғыртуға бағытталған бағдарлама өңірде алға шерет жүзеге асып отыр жоба аясында ескі жылжымайтын мүлікті жаңасына алмастыруға болады екен игі бастама туралы толығырақ тіліштар тарқатсын көкшетау қаласындағы қайта жаңғыртудан өткен алғашқы учаске екі көшенің арасында орналасқан тозығы жеткен үйлердің басым көпшілігі дәл осы жерде шоғырланыпты сегіз пәтерлі алты үйдің орнына бұл аумаққа екі жүз отыз төрт отбасыға шақталған екі тұрғын үй кешенін салу жоспарланыпты с областного бюджета было выделено облыстық бюджеттен тұрғындардың қайта жаңғыртылатын үйін сатып алу үшін жеті жүз миллион теңге бөлінді маусым шілде айында жергілікті жұртпен келіссөздер жүргіздік оларға пәтер бағасына сай өтемақы берілді қазір барлық бұл жерден көшіп үлгерді күні бүгінге дейін алты үйдің қырық сегіз пәтері сатып алынған атап өтер жайт тұрғындар соңғы шешімді өздері шығарады олар өтемақыны қаражат түрінде ала алады немесе бұрынғы баспанасының шаршы метріне сай келетін жаңа пәтерге алмастырады ал қоныстанып үлгерген жұрт жүзінен бүгінде қуан аңғарылады большая алғысым шексіз мұндай бағдарламалардың бары қуантады нәтижесінде біз өте жылы пәтер сатып алдық ал кейбір тұрғындар қорқынышы барын жасырмайды себебі үйінің әр шаршы метрін есептеп берген қаражатқа бұл ауданнан жаңа пәтер сатып алу оңайға соқпайды екен так они все условия предоставили қолайлы жағдайдың барлығын жасады көшуге де уақыт берді бірақ он екі миллионнан аса қаражатқа жаңасын сатып алу мүмкін болмай тұр себебі баға көтеріліп кетті үлгергені ғана сатып алды үйлерді жаңғырту жұмысы бурабай ауданында басталды жоспар бойынша бүкіл облысты қамту көзделіпті ескірген баспаналары бар аудандар біртін де анықталып ондағы үйлер сүріліп отырады екен ал бір ғана көкшетау қаласында 11 аймақты жаңарту жоспарланған барлығын қоса есептегенде жеке және көп қабатты 800 үй бұзылады мы уже начали біз бағдарламаны бурабайдан бастадық басқа қалаларда да жалғастырамыз себебі мұнда жан жақты тиімді ұсыныс қарастырылған тұрғындардан бөлек бизнес өкілдеріне жергілікті атқарушы органдарға да оңтайлы жағдай жасалып отыр құрылыс компаниясы үйден бөлек оның ауласында абаттандырып береді шенеуніктердің сөзінше босатылған аумаққа салынатын тұрғын үйлерге баспанасы сүрлетін басқа аумақтағы тұрғындарды қоныстандыруға болады және бұл үйлерден әлеуметтік осал топта азаматтар мен кезекте тұрған жандарға пәтер беріледі рүстем айткәрім оксана матасова алматы телеарнасы ақмола облысы